Қарты бар үйдің қазынасы бар. Алайда бұл аталы сөз қазіргі қоғамға жат секілді. Өйткені туған анасын, асқар тау әкесін қарттар үйіне тастап кетіп жатқандар қатары жыл санап артып келеді. Статистика бойынша өткен жылы 37 қария қарттар үйіне қабылданыпты. Бүгінде оның тек 13-і ғана өзінің жақындарымен қайта қауышқан. Қамсыз қарттықты қарттар үйінен тапқандар жайын тілшіміз толықтырады. Таяқыстар шағында өз шаңырағынан қуылған бұл қарт Николай Власов кесір келінің кесірінен үйден кетуге мәжбір болған. Өкініштісі сол келеңсіз жағдайда да жұбайы мен ұлына да арқа сүйей алмапты. Содан бері қария қамсыз қарттығын осында өткізуде. Бүгінде босағаға телміре қарап баласын күтпейтін болған, өйткені үміті үзілген. Менің отбасым толыққанды жанұям бар. Соған қарамастан осында жүргенім келінімнің арқасы. Үш жыл бітпейтін жанжалдан кейін өз үйінен безіп, әйел бала шағамды тастап, дала кезіп кеттім. 12 жылдан бері жанұямды көрген жоқпын. Олар мені іздеп те жатқан жоқ. Қазіргі жанұям өзіме ұнайды. Мені бірінші күннен бастап жақсы қарсы алды. Осында достарым бар, уақытым қызықты өтеді. Осындай мекеменің болғанына алғысым шексіз. Орталық қазір қарияларымыздың қара шаңырағына айналған, бірақ бұл қуанып айтатын сөз емес. Жауаптылар мекемеде бар жағдай жасалған дейді. Дегенмен жат орын мейірімге шүлдеген жандарға жанияның жылуын, немеренің күлкісін бере алмасы тағы бар. Бұл кісілер бізде жаң қайтыс болған кезде біз жаң балаларына, туған туыстарына хабарласамыз. Ол кісілер өздері жаңағы жерлеу рәсімін өткізетін болса, біз үйге береміз ол кісілерді. Ал ондай жағдай болмаған кезде осы өзімізде орталықтың тарапынан мұсылман кісілерді, мұсылмандардың рәсімімен жаңағы жерлейміз. Православ, басқа діни сенімді кісілерді өздерінің әрқайсысының өзінің діни сеніміне қарай сондай жерлеу рәсімін өткіземіз. Жалпы облыс бойынша қарттарға арналған үш арнайы мекемеде 1000-нан астам қария тұрады екен. Қоғамдық кеселге тосқауыл болу мақсатында елімізде 2011 жылдан бастап қарттар үйінің атауы өзгерген. Қазір арнаулы әлеуметтік қызметтер ұсыну орталығы болып аталады. Ал қартайған шағында шаңырағынан қуылған қариялар енді бұл мекеме табалдырығын аттай алмайды. Өйткені орталық тек қараусыз қалған жалғыз басты қарттарға ғана қорған болмақ. Ал қартайған шағында шаңырағынан қуылғандардың ендігі жағдайы не болары белгісіз. Келбет Шәмші, Фариза Серік, Аймырза Қалембаев, 77.